Жібек жолы көшесінің бойын жайлаған жабай саудагерлер ет өнімін сатып, көлеңкелі бизнестің көрігін қыздырып жүр. Сатылымдағы бұл өнімдер ешбір санитарлық талаптарға сай келмейді. Исі қолқан алады. Тоңазытқышта емес, қарапайым қораптың ішінде жатыр. Етіңіздің несі бар ма? Ветеринарлық справкасы бар ма? Анықтамасы? Ет сатуға рұқсат қағазыңызға көрсетіңізші. Напақасын осылай тауып жүргендердің бірі мына келіншек. Заңсыз ет өнімдерін 5 жылдан бері саудалап келеді. Бүгінде тұрақты тұтынушылар да бар көрінеді. Күнделікті ұрыс-керістерге ет үйренген бұл саудагер тазалық сақшыларынан сескенбеді. Басты ұстанымы тазалық емес, заң жүзіндегі парақша болса керекті. Мамандарға медициналық кітапшасының бар екенін айтып ақталды, бірақ көрсете алмады. Беріңізші бүгінгі күнге сіздің етті сатуға рұқсат деген қағазыңызды. Справка таксиде кетіп қалды. Сарып жануарлар мен адамдарда жедел және созылмалы түрде өтетін жұқпалы ауру, көпшілікке бруцеллез деген атпен таныс. Бұл ауру бактерияларының сыртқы ортада және тағам өнімдерінде сақталу төзімділігі жоғары. Жалпы ет өнімдерінде 10 күннен 4 айға дейін сақталады. Алматы қаласының тұрғындарының көп пайдаланатын тағамы жаңағы шашлык. Соны жаңағы қойдың етінен, сиырдың етінен жасалынатын шашлықты, тағы да жаңағы ішқандай құжаттарын сұрамастан жатып соны сатып алынады, ол да шала пісірілгеннен кейін бруцеллез сары бауырына келініп соқтырады. Қазір сіз мамандары азық түрік өнімдерінен таралатын жұқпалы аурулардың алдын алу шарасын бастапта кетті. Мұндай тексеріс жұмыстары алдағы уақытта да жалғасын табатын болады. Таңшолпан Шамбай, Ескендір Тоғысбаев, Алматы телеарнасы.